2028 жылға дейін 1 трлн 700 млрд теңгеге 151 жобаны іске асыру жоспарланған. Биыл 217 млрд теңгенің 29 жобасын іске асыру көзделіп отыр. Жоспардағы жобалардың ішінде Ресей, Қытай, Өзбекстандағы серіктестермен іске асыратын біріккен жұмыстары да бар. Мәселен, Өзбекстанмен бірлесе отырып автомобиль өндірісі ұйымдастырылды. Сондай-ақ тұрмыстық техника мен лифт жасау бойынша да жобалар іске асырылып жатыр. Ресейлік серіктестермен алюминийден жасалған дисктер, сондай-ақ теміржол машина жасау секторына алған құрамдауыш бөлшектер өндірісі ұлғайтылады. Қытайлық инвесторлар бұрғылау қондырғыларының және ауыл шаруашылығы техникасын өндірісін дамытуға қолдау көрсетпек. Еске сала кетейік, елде машина жасау саласы 17,6%-ке өскен.